Құрметті көрермен, ұлттық арнаның көрермендері, біз бағдарламамызды әрмен қарай жалғастырамыз. Енді дәл осы заман жақсылық жасап жарысудың заманы деп айтсақ болады. Енді бүгінде бұлай бастап отырған себебі біз студиямызға арнайы меймандар шақырдық. Интернаттан кейінгі және жетім балалар мен ата-анасының қамқорлығынсыз қалған балаларды бейімдеу және қолдау жобасы осы жылдың наурыз айынан бастау алған болатын. Және осыған орай біздің студиямызда журналист, мотиватор Айгүл Құрымбаева және халықаралық қазақ тілі қоғамы Нұрсұлтан қаласы филиалының атқарушы директоры Лариса Аллабергенова ханым, студияда қош келдіңіздер. Енді жалпы осы жобаның барыс жайлы айтып берсеңіздер, қай кезде бастау болды, кімнің қолдауымен? Бұл жоба осы жылдың наурыз айында басталды. Нұрсұлтан қаласы жастар саясаты мәселелері басқармасының қолдауымен халықаралық қазақ тілі қоғамы Нұрсұлтан қалалық филиалының ұйымдастыруымен жүзеге асып жатыр. Наурыз айында басталғанда біздің қолымызда ешқандай дерек болған жоқ. Сонымен осы жетім балалар үйінен шыққаннан кейін қайда барады, қай жерде тізімде тұрады деген осындай үлкен әлеуметтік портреттің сұрақтарын әзірледік. Сөйтіп сол әлеуметтік портретті жан жаққа жолдадық, іздедік, таптық. Соның нәтижесінде бүгінгі таңда Астанада 2700 ол жаңа 0 жастан бастап 29 жасқа дейінгі балалар, енді біз алғанда тамыз айында осындай болды. Оған дейін ол күнде өзгеріп отырады, әртүрлі жаңа өмірдегі жағдайларға байланысты. Сонымен қазіргі таңда 1451 бала 18 бен 29 жас аралығындағы тұрғын үй кезегінде тұрады. Мына әлеуметтік портреттің негізгі мәселесіне тоқталатын болсақ, онда жаңағы үй мәселесі, енді ол жастарға айтып жатырмыз, үй мәселесі тек қана сіздердің бас ауруларыңыз емес, бүкіл бүгінгі таңда бүкіл жастың, бүкіл осы халықтың ішінде ол нәрсе бар деп. Сонымен бұл жерде жоба аясында жастарды жаңа өзі айтып тұрғандай қолдау және бейімдеу жобасы, ағылшын тілінен курс өту бұларға және осы заманға сай интернет мамандықтары, тағы қандай олардың ішінде психолог, заңгерлермен кездестіру, әлеуметтік портретте олар не деп берді, соған қарай біз тізімін жасап заңгерге, психологқа, ағылшын тілі маманына ұсынып отырдық. Енді өкінішке орай мынау карантин бізге көбіне кейде қиындықтар туғызды. Мысалы шілде маусым айында дайын болған портрет шілде айында қатаң карантинге түсті де тамыз айынан бастап қайта жұмыс жасадық. Тамыздың ішінен бастап сонымен міне тамыз, қыркүйек, қазан, қараша 4 айда біз өте үлкен жұмыс жасадық. Қанша бала бар? 151 бала өтті әлеуметтік портреттің жаңағы сұрақ жауап жаңағы сауалнамадан өтті. Соның негізінде телефондары бар. Енді басында өтіп алды да кейбіреулердің телефоны ауысып кеткен. Бүгінгі таңда енді 24 баланы біз атамекен қолдау жобасы бойынша атамекен кәсіпкерлік жаңағы ұлттық палатасына ұсынып 24 баланы жұмысқа кіруге ұсындық. Міне бір айдың ішінде 23-ші қыркүйек пен 23-ші қазан аралығында 300 жұмыс түрі ұсынылды. Мен өзім қарап отырдым. Свежая вакансия деген олардың чаты ашылды. Сонда ең төменгі айлық көрсеткіші 120 мың теңгеден басталды. Кейде ойлаймын, біздің елімізде мынау Астанада жұмыс жоқ дегеннің өзі бір өтірік сияқты. Міне 300 жұмыс түрін бір айдың ішінде ұсыну деген ол бір өте бір жақсы нәтиже деп ойлаймын. Соның ішінде бірақ балалар енді жұмысы ұнаған жоқ кейбіреуіне. Бір енді ол 24 баланы алдық та біз кеше осыдан 2-3 күн алдын Асыл Адам қорының президенті Көңілбай Шүкенов мырзаға келіп табыстадық. Себебі ол кісі айтып жатыр, мен өзім оқытып бұларды енді барынша жағдай жасалды. Сонымен колледж Айгүл туралы айтайын. Осы ретте Айгүл туралы сұрағым келіп отыр. Міне біз журналист, мотиватор деп таныстырдық. Сіздердің арналарыңыз қай жерде, қалай тоғысты, қалай біреулеріңізбен кездестіңіз? Айгүлді біз осындай мотиватор балаларды мынау жобаның аясында Балбал кезет сайтыменен біз жұмыс жасадық. Жастарға арналған, өздеріңіз білетін шығарсыздар. Сол Балбал кезет сайтына бізге 10 материал жариялау, жастарға мотивация беретін 10 материал жариялау деген жоспарымызда болды. Сол жоспар аясында осындай жастарды іздедік. Орал қаласынан Серік Мұқашев деген азамат жасты таптық, жас жігітті. Бүгінгі таңда Орал қаласы әкімі орынбасарының кеңесшісі болып қызмет атқарады, адалдық алаңында жұмыс істейді. Және Айгүлмен кездестік. Айгүлмен да осы жан жақпен хабарласып, осындай жастар бар ма екен деп өзіміз іздеудің нәтижесінде Айгүл Құрымбаевамен кездестік. Айгүлдің бір бізге ең осы жоба аясында көмек берген тұсы мынау Астанада бұрынғы
нөмір 6-шы кәсіптік лицей, қазіргі кәсіптік техникалық колледж, сол жерде ашық есік күнін өткіздік, сол жердегі келесі жылғы түлектермен, себебі бұлар, білесіздер, балалар үйінен шыққаннан кейін, кетет 18 жасқа толғаннан кейін кәдімгі өздері өмір сүруге бейімделіп тағы басқа. Соның біз қаншама проблемаларды көрдік. Біреуі ақша сұрайды, біреуі маған үй алып беріңдер дейді тағы басқа. Сонымен колледждегі биылғы бітіретін түлектерге акцент бердік былайша айтқан кезде. Солар келесі жылы далада қалмау үшін көрсетейік соларды үлгіретінде. Сонымен сол жерде ашық есік күні өтті. Жаңағы Нұр Сұлтан қаласы жастар саясаты мәселелер басқармасының басшысы Дәулет Кәрібек мырзаның өзі қатысты. Сонымен сол жерде Айгүл сөйледі өзінің осы күнге қалай жеткені, міне бүгінгі таңда сонымен балалар Айгүлден кәдімгідей шын мәнінде мотивация алды деуге болады. Міне күні кеше балалармен қайта кездестім, араға екі апта салып Айгүл барып кеткеннен кейін. Сонда мені балалар құшақтап күтіп жүр, бізбен осындай Айгүлді таныстырдыңыз. Шынымен кеше сіздердің студияға келіп қонақ болатындарыңызды білгендіктен өзім де Айгүлді жайлы оқып біраз ақпарат білдім. Шынымен мотивация алғандықтай біраз іс тыңдырған екенсіз. Айгүл, тағы да қош келдіңіз дейміз. Енді рұқсат болса сәл кішкене халыққа көрініп өзің жайлы айтып берсеңіз. Кешіріңіз, мен кішкене орысша сөйлейінші. Енді арасында қосып. Иә, арасылып. Енді үйреніп жатырмын қазақша. Мен өзім негізінде балалар үйінен тәрбиеленген кішкентай жасымнан. Кейін сол өзім мүгедек боламын. Негізінде сол негізінде қалай айтсақ қиын болған. Қиын кездері өте болған, даже ойым болған, как суицидальные мысли даже такие были. Бірақ осыны өттім, шын айтқанда. Жеңдіңіз. Иә, сол тәрбиешіме рахмет соған. Ол маған қанша сөз айтқан. И мен өзім мақсатымды қойып, жайлап-жайлап барғам соған. Негізін, менің арманым кішкентай жасынан сол журналист болу болған. Кейін сол балалар үйінен шыққанда мен сол колледжге түстім, IT технология. Соны бітіріп неге университетке, грантқа түстім. Сол үкімет бізге бәрі жасаватыр негізінде. Көп нәрсе бар бізде. Бірақ соған өзіміз талпыну керекпіз. Соған бәріміз сол оқу керекпіз. Өзіміз мақсатымды қойып, мы должны ставить цель и идти к ним, несмотря ни на что. Как бы сложно не было в этой жизни, да, как бы тебе вот не было плохо, да. Ну что, а там она жоқ болса, есть такая хорошая пословица, мен тәрбиешім солай айтқан. Если у тебя нет матери, нет отца, но есть родина, ты не сирота. Сол үшін мен үкімет, ол, я считаю, это народ, халық, бұл халық. Сол үшін не надо винить кого-то или чего-то, да? Лучше сначала попробовать самим. Болмаса, уже болады айтуға. Вот мен көрдім. Яғни ешқандай өмірде болған жағдайлардан, қиындықтарға қарамастан, өзіңнің қойған мақсатыңа әртүрлі соқпақтардан бәрінен өту үшін міндетті айқын болу керек дейсіз ғой. Мысалы, вот в моем окружении есть жетімдер және мүгедектер, мысалы, маған қиын болған. Мен сейчас я стараюсь помогать не для того, чтобы этот, а для того, чтобы они не проходили трудности, которые я прошла в свое время, да, потому что не знали, люди, сол, финансово и юридически должны подкованы быть. Сейчас такое время, что у тебя есть социальные сети, которые могут любую твою проблему решить. Это инструмент, нужно его использовать. Раньше такого не было. Где-то в 2010 году, вот, честно, было сложно намного стать в очередь там на жилье, да? А сейчас столько программ, да хоть бери любую программу, участвуй в этой конкурсе, да? Вся информация доступна в Инстаграме, да? Вот сол жағын. Енді, Айгүл, түсіндім, сіздің, яғни, дәл айтып отқандарыңызды,
қазір біздің ұлттық арнадан көріп отырған қаншама көптеген жастарымыз сіздің сөздеріңізден мотивация алып, шынымен өмірге деген ұмтылысы бұдан кейін, яғни басқа бағытқа өзгереді деген ойдамыз. Сол себепті осы ретте сіздерге алғыс білдіргім келеді. Енді эфирдің уақыты әттең бізде тым қысқа, сол себепті келіп, сәлде болса біздің жастарымызға мотивация бергеніңізге көп рахмет. Рахмет сізге.